Сәлеметсіздер ме? Басталды ма деп сұрақ қойып жатыр екенсіздер. Бастаймыз қазір сабағымызды сіздермен. Бір минуттан кейін сабағымызды бастаймыз. Әзірше чатта 11 адам отыр. Біраз күтейік. Тағы да жаңадан қосылған әріптестерге сәлеметсіздер ме дейміз. Әріптестер, менің дауысым естіліп тұр ма? Естіліп ме? Естіліп тұр. Жақсы. Онда сабағымызды бастайық. Біраз қосылған адамдар бар сияқты тағы да. Құрметті әріптестер, менің аты жөнім Бұрынбетова Қарлығаш Қабдырахманова. Биология және жаратылыстану пәні бойынша курстан өтіп жүрген әріптестер таниды деп ойлаймын. Танып жатсаңыздар, сіздерге дұғай-дұғай сәлем. Енді бүгін сіздермен қарастыратын тақырыбымыз, осы вебинардың тақырыбы педагогикалық дизайн. Негізгі идеямыз осы педагогикалық дизайнның не екенін көру, және оны өзім биология және жаратылыстану пәні мұғалімі болғаннан кейін, жалпы сол биология және жаратылыстану пәні қосылып тұр атауына. Бірақ негізгі идеямыз бүгінгі қарастыратын педагогикалық дизайн. Енді уақытымыз шектеулі, сондықтан топтық жұмыс құрып, не болмаса топтық талқылау жасап жататын кейде уақытымыз болмай қалады, сондықтан ақпаратты беру мақсатында осы сабағымды айтып шығайын. Өздеріңіз білесіздер, әріптестер, дизайн ұғымы бұл жалпы, егерде жаңағы өмірді қарайтын болсақ, басқа мамандық тұрғысынан қарайтын болсақ, дизайн ұғымы бұл құрастыру, өңдеу, әзірлеу, жоспарлау, не болмаса жаңағы әдемілеу, көркемдеу деген мағынаны көз алдымызға елестетеді, иә? Өйткені дизайнер болам дейтін балалар бар, дизайнерлер бар. Олар жаңағы жалпы көркемдеу, әдемілеуге көбірек келеді енді. Ал енді педагогикалық тұрғыдан дизайнды қарастыратын болсақ, бұл әрине өте ауқымды ұғым. Педагогикалық дизайнды біз сіздермен осы сабақтың барысында сабақты жоспарлауға қатысты қандай принциптер бар, қандай негізгі алдымызға өзіміздің сабақты жоспарлау барысында алдымызға қоятын сұрақ немесе жаңағы белгілі бір критерийлер мақсатында қарастырамыз. Жалпы педагогикалық дизайн ұғымын басқа жаңағы саламен салыстыратын болсақ, өзіміздің сабақты жоспарлаудан басқа саламен салыстыратын болсақ, ол негізі педагогикалық дизайн пән болып табылады. Педагогикалық дизайн ғылым саласы болып табылады. Педагогикалық дизайн зерттеу саласы болып табылады. Бұл педагогикалық дизайн процесс ретінде қарастыруға болады. Және педагогикалық дизайнды жоғарғы оқу орында, педагогикалық мамандықты оқытатын жоғарғы оқу орында оны негізінен пән ретінде қарастырады. Ал біздің сіздермен бүгінгі қарастыратын мақсатымыз педагогикалық дизайнда оны жаңағы үдеріс ретінде. Яғни сіздермен бізде жаратылыстану және биология сабақтарын жоспарлауда оны қалай қолдана алатындығымыз. Оның қандай теорияларға негізіп немесе қандай модельдер арқылы іске асатындығын біраз әңгімелеп ашып өтеміз. Сонымен педагогикалық дизайн оқу мәселелерін түсіну және осы мәселелерді шешу үшін не істеу керектігін білу, содан кейін осы шешімді жүзеге асыру үшін жүйелі
процессті жүргізу болып табылады деп айтқан екен. Тағы да бір ғалым педагогикалық дизайн бұл оқу қажеттіліктерін талдауды, оқытудың күтілетін нәтижелерін нақтылауды, сондай ақ анықталған қажеттіліктерді қанағаттандыруға, қойылған мақсаттарға қол жеткізуге мүмкіндік беретін құралдар жүйесін әзірлеуді қамтитын тұтас процесс деп қарастырған. Яғни осының алдында сіздермен айтып өткен процесс дегенде бұл белгілі бір сабақ жоспары болсын, не болмаса өздеріңіз әзірлейтін курс, не болмаса жаңағы қосымша факультатив сабағының құрылымы, бағдарламасы болсын, соны жоспарлауға бағытталған процесс деп қарастыруға болатындығын ғалымдар айтқан екен. Тағы да педагогикалық дизайн бұл оқытуға ықпал ететін жағдайларды дамыту, бағалау және іске асыру жағдайларын егжей-тегжейлі сипаттау туралы ғылым саласында қарастыруға болады. Педагогикалық дизайн оқыту материалдарын тартымды, тиімді, нәтижелі болуына септігін тегізетін педагогикалық құрал болып табылады. Өздеріңіз білетіндей, дәрігерлер денсаулықты, ал сәулетшілер кеңістікті жобалаған кезде, педагогикалық дизайнерлер адамның білім алуын жобалайды. Деп, педагогикалық дизайн саласында зерттеулер жүргізетін мамандар айтып өтіпті. Енді педагогикалық дизайнның қандай принциптері бар екен? Демек, енді осының жоғарыдағыны қысқаша қортындылап айтып өтетін болсақ, әріптестер, педагогикалық дизайн әрбір педагогтың жұмысы барысында өзіңіз жаңағы педагогикалық дизайнмен айналыспай отырғандығыңызды аңғармай жатсаңыз да, сіздің атқарып жүрген жұмысыңыз. Демек, сабақты жоспарлау, курсты жоспарлау, не болмаса қосымша факультатив сабақтарыңыз болады, тағда басқа оқушыларға білім беру үдерісін жоспарлау және ондағы сіздің материалдарды таңдауыңыз, мақсатқа талдау жасауыңыз, оқушылардың нені білетіндігін, қандай алдыңғы білімдері бар екендігін және оқушылардан осы курсты немесе сабақты өткеннен кейін қандай нәтиже күтетіндігіңізді егжей-тегжейлі жоспарлап қарайтын болсаңыз, жүйелі түрде бұл педагогикалық дизайн болып табылады екен. Енді педагогикалық дизайнның қандай принциптері бар? Оқушылардың назарын аудару, оқуға ынталандыру, қызығушылықтарын ояту. Өздеріңіз сабақты жоспарлау барысында, әріптестер, ең алғашында сыныптың ішіне кіріп, оқушылармен амандасып алғаннан кейін, оқушылардың бүгінгі сіздің сабағыңызға белсене қатысуын қамтамасыз ету мақсатында психологиялық ахуалды, жағымды ахуалды тудыруға тырысасыздар. Міне, осыдан бастап сіздердің жаңағы педагогикалық дизайнның принциптерін қолданып жатқандарыңыз көрінеді. Сонымен қатар, оқытудың мақсаты мен міндеттерін түсіндіру принципі. Мұнда не үшін деген сұраққа жауап беріліп қана қоймай, процестің қорытындыларынан шыққан нәтижелердің белгілі бір деңгейі қалыптасады. Яғни, мен нені оқытамын, не үшін оқытамын, және оқушылардан не күтемін деген сұрақтар қойып, мақсатты анықтайтын болсаңыз, онда сол педагогикалық дизайнның екінші принципі болып табылады. Енді сабақты жоспарлау, жалпы курсты жоспарлау барысында жаңа материалды ұсыну өте күрделі, және сіздің маман ретінде, педагог ретінде, ұйымдастырушы ретінде едәуір жаңағы кәсібилігіңізді талап ететін тұсы осы. Кез келген жаңа материалды беруі. Ол процестің ең қиын бөлігі. Өйткені кез келген жаңа материалды қабылдау адам психикасына байланысты. Демек, сіздің сыныбыңыздың ішіндегі отырған оқушыларыңыздың қаншалықты осы жаңа материалды қабылдауға, онымен жұмыс істеуге қабілетті, немесе қандай ерекшеліктері бар екендігін оны қабылдауға байланысты ескеріп сабақты жоспарлайсыз, немесе өзіңіздің курсыңызды жоспарлайсыз. Яғни оқушыларыңыздың
қажеттіліктеріне байланысты сіз жаңа материалды ұсынудың әдістерін, тәсілдерін, ерекшеліктерін, күрделілігін саралап отырасыз. Бұл педагогикалық дизайнның келесі принципі болып табылады. Жалпы сабақты өткізу барысында, курсты өткізу барысында оқыту процесінде біз міндетті түрде білім алушыларға қолдау көрсетіп отырамыз. Ол сіздердің сабақтың басынан бастап соңына дейінгі оқушыларға берген кері байланыстарыңыз, оқушыларға тапсырмаларды меңгеруге немесе теориялық материалды меңгеруге бағытталған нұсқаулықтарыңыз, оқушылардан материалды қаншалықты түсініп жатқандығын анықтау мақсатындағы қойған сұрақтарыңыз. Бұлардың барлығы оқытуда қолдау көрсету принципі болып табылады. Енді тәжірибе. Жаңа білім берілген сәтте оны нақты жағдайда тексеру. Яғни жаратылыстану және биология пәндерін өздеріңіз білесіздер, тікелей практикалық тәжірибелік модельдеу зертханалық жұмыс тармен тығыз байланысты пән болып табылады. Сондықтан біздер мен сіздердің оқытып отырған пәнімізге өте қажетті принциптердің бірі осы тәжірибе принципі. Яғни берілген жаңа материалды нақты тәжірибеде оқушылармен қарап өту. Бұл педагогикалық дизайнның тағы да бір принципі. Жоғарыда айтып өттік кері байланыс туралы. Бұл оқушылардың білім алудағы сіздің көрсететін қолдауыңыз. Не болмаса, оқушының алдағы білімді, немесе алған білімін ары қарай қалай қолдану керек, немесе оны ары қарай қалай жетілдіру керек, не болмаса белгілі бір формулаларды, мәтіндерді, ережелерді дұрыс түсінбей жатқан жағдайда оны қандай әдіс тәсіл арқылы оқу керек екендігін айтып отырсаңыз, жүйелі берілген кері байланыс бұл педагогикалық дизайнның тағы да бір принципі болып табылады. Келесі үлгерімді бағалау және оқыту курсының тиімділігін жалпы бағалау дейді. Яғни қазіргі таңда критериалды бағалау жүйесі Қазақстан жалпы орта білім беру жүйесіне енгеннен кейін біз қалыптастырушы бағалау және жиынтық бағалау үдерісін жүргізіп жатамыз. Қалыптастырушы бағалау ол сіздің күнделікті сабағыңыз бірінші минутынан бастап соңғы минутына дейін өткізіп жатқан сыныптың ішіндегі өткізіп жатқан іс-әрекеттеріңіздің барлығы қалыптастырушы бағалау болып табылады. Яғни сіз оқушының бойында жаңа оқу мақсаты, жаңа тақырып бойынша білімді қалыптастырып жатырсыз. Ал білімді қалыптастыру үшін біз белгілі бір әдіс тәсілдер арқылы оқытамыз. Тапсырмалар береміз. Тапсырмалар арқылы жаңа материалды бекітеміз. Міне осы орындалған тапсырмаларды бағалау мақсатында сіздер қалыптастырушы бағалау әдіс тәсілдерін қолданасыздар. Немесе критериалды бағалауға бағытталған критерий және дескрипторлар арқылы бағалайсыздар. Бұл оқушылардың үлгерімін бағалау, немесе беріліп отырған жаңа материалды қаншалықты меңгеріп жатқандығын бағалауымыз. Енді келесі принципіміз оқушыларға білімді сақтауға және оны дұрыс қолдануға көмектесетін практикалық жоспарға назар аудару. Бұл осының алдындағы аталынып өткен 5-ші принциптен айырмашылығы практикалық дағдыларды курстың бастапқы шеңберінде белгіленбеген жаңа жағдайларда қолданудың маңыздылығы. Бұл білімді игерудің тереңдігін бағалауға мүмкіндік береді. Яғни, оқытып отырған пәндеріміз қазір біздің барлығы жаңартылған оқу бағдарламасына сәйкес спиральдік қағидат арқылы оқытылады ғой. Осы спиральдік қағидаттағы бүгінгі мысалы үшін оқытып отырған оқу мақсатыңыздың келесі сыныптың оқу мақсатымен байланыстығын сақтай білуіңіз және өткен сыныптағы немесе өткен бөлімдегі осы оқу мақсатына байланысты біліммен байланыстыра білуіңіз. Бұл оқушылардың білімін қаншалықты терең меңгеріп жатқандығын бағамдауға мүмкіндік беретіндігі, яғни тәжірибеде. Әріптестер, сонымен біз сіздермен
педагогикалық дизайнның жалпы ұғымын, оның қандай құрылымнан тұратындығын және принциптерін қарастырып өттік. Менің айтқандарым бойынша сұрақтарыңыз бар ма, әртестер? Сұрақтарыңыз болса, микрофондарыңызды қосып, қоюларыңызға болады. Өздеріңіз білесіздер, сұрақ қою стратегиясы бойынша біз кем дегенде 5-10 секунд күтуіміз керек. 5-10 секунд өтті деп ойлаймын, егер сұрақ қоймасаңыздар, арғарай жалғастыра береміз. Енді педагогикалық дизайн технологиясының негіздері, принциптері, негіздері негізінен бір-бірімен ұқсас болып келеді. Енді осының негіздері, мақсатты аудиторияның қажеттілігін, оның құзыреттілігін және күтілетін оқу нәтижелерін талдау. Әріптестер, жалпы дизайнды біз сіздермен қазіргі осы сабақ барысында сабақты жоспарлау, курсты жоспарлау тұрғысынан қарастырып отырмыз. Сонда сіздің сабағыңызды жоспарлауға отырған кезде ертеңгі күні өтетін оқу мақсатыңызды бойынша оқушыларыңыздың, яғни аудиториядағы білім алушылардың қажеттіліктерін үнемі ескеруіміз керек. Яғни олардың осығанға дейін, бүгінгі өтілетін оқу мақсатына дейінгі алған білімдері қандай деңгейде, олар нені біледі және нені білмейді, мен нені айтуым керек жаңа оқу мақсатында деген тұрғыдан. Екінші, оқу материалының мақсаттары мен міндеттерін анықтау. Қажеттілігін анықтап алғаннан кейін, біз оқу материалының мақсаты мен міндеттерін анықтаймыз. Қазіргі таңда бұл біздің оқу бағдарламызда оқу мақсаттары ретінде беріліп тұр. Ал оқу мақсаттарынан өздеріңіз білесіздер, біз сабақ мақсаттарын және бағалау критерийлерін шығарамыз. Сонда біздің шығарып отырған бағалау критерийлеріміз оқушылардан күтетін нәтижеміз. Енді осы оқу мақсатына күтілетін нәтижелерге сәйкес, біз оқу материалын таңдаймыз. Және осы оқу материалын құрылымдап беруіміз керек болады. Бұл келесі негізі. Оқушыларымыздың, білім алушыларымыздың қажеттіліктеріне сәйкес, оқу мақсаты материалдарға байланысты біз әдістерді таңдауымыз керек. Әдістерді таңдауда әріптестер жүйелі түрде қараған жақсы. Курстар өткізіп жатамыз, сабақ жоспарлап көрсетіп жатады мұғалімдеріміз. Әртестер, интернет дұрыс болмай қалды ғой дейм. Так, енді ол менің өшіп қалды, сосын қайтадан қосылдық. Арғарай жалғастыра берейік, е? Сонымен осы сабақты құрастыру барысында әдіс тәсілдерді біз оқушыларымыздың, білім алушыларымыздың оқу мақсатының қажеттілігі мен мүмкіндіктеріне байланысты жүйелі таңдап, жүйелі қолдана білуіміз керек. Тесттер мен тапсырмаларды бақылау және ақпарат жинау құралдарын әзірлеу, бұл сіздердің бағалау үдерістеріңізге тиісті негіздері. Келесі, тиісті құралдарды қолдана отырып, курс құру немесе нақты элементтерді жасау үшін топ мүшелеріне тапсырмалар беру. Яғни, жаңа материалды меңгеру барысында, мына жерде курс құру деп тұр, бұл курс құру дегеніміз, егер сіздер
факультатив сабағын жоспарлап жатсаңыздар, немесе авторлық бағдарламаларыңызды жоспарлап жатсаңыздар да қолдануға болады, жалпы педагогикалық дизайнда. Сол тұрғысынан айтылып тұр. Яғни, топтың ішіндегі, сыныптың ішіндегі оқыту формасында есіңізге алыңыз деген сөз. Бұл жеке жұмыс болуы мүмкін, жұптық жұмыс болуы мүмкін, немесе шағын топтардағы жұмыстар болуы мүмкін. Сонымен қатар, материалдың нәтижелері мен тиімділігін бағалау әдістерін, тәсілдерін әзірлеу. Сіздің ұсынып отырған теориялық материалыңызды оқушылардың немесе білім алушылардың қаншалықты меңгергендігін бағалауға бағытталған құралдарды әзірлеуіңіз. Осыны әзірлеп болғаннан кейін оқу мазмұнын одан әрі жетілдіру үшін шешім шығарады. Яғни, бұл менің құрастырып отырған сабағым, не болмаса, белгілі бір курсым қаншалықты тиімді деген мақсатта өздеріңіз рефлексия жасауларыңыз керек. Енді педагогикалық дизайн мен оның мақсаттары, оқыту мақсаттары қандай? Жалпы, педагогикалық дизайн бұл оқыту мақсатына байланысты, яғни не болмаса, оқыту мақсатын педагогикалық дизайн арқылы беру. Бұл сабағымыздың, немесе курсымызды жоспарлау деп аталынады. Педагогикалық дизайн оқу мақсатын беруге қызмет қылады. Сонда мақсат күтілетін нәтижені сипаттайды. Яғни біз сіздермен бағдарламадан оқу мақсатын алған кезде оның мазмұны мемлекеттік стандартқа сәйкес беріліп тұрған оқушылардың барлығы меңгеруі қажетті минимум болып табылады. Сонда біз оқу мақсатының мазмұнына сәйкес оқушылардан не күтетіндігімізді көре білуіміз керек. Мақсат күтілетін нәтижені сипаттайды дегеніміз сол. Ары қарай, мақсат оқу мазмұны мен оқыту әдістерін анықтайды. Демек, біз мақсатты қарап, талдап алмайынша, мазмұнды да әдіс тәсілдерді де таңдай алмаймыз деген сөз. Мақсат оқытудың күтілетін нәтижелерін және оларды тексеру үшін материалды анықтайды. Демек, біз мақсатты білмейінше, қандай бағалау құралдарын әзірлейтінімізді де білмейміз. Яғни, нені оқытамыз, соны бағалаймыз ғой. Сондықтан біздің беріліп отырған оқу мақсатымыз, бұл біздің күтілетін нәтижеміз. Соған байланысты оқушылардың алған білімдерін қалай бағалайтындығымызды да анықтауға мүмкіндік береді. Мақсат білім беру процесінің әр қатысушысының өзара әрекеттесу ерекшеліктері мен жауапкершілік дәрежесін анықтайды. Яғни мақсатқа байланысты біз оқыту формасын, білім алушылардың бір-бірімен қандай ортада білім алатындығын және қандай қарым-қатынасқа түсетіндігін де анықтап береді екен. Сонда жалпы нені оқытатынымызды білмей тұрып, біз оны жоспарлау, күтілетін нәтижемізді, әдіс тәсілдерімізді біле алмаймыз. Ал енді сонда осыдан келіп шығатын қорытынды әртестер, мақсатқа байланысты оқыту стратегияларын, әдіс тәсілдерін, бағалау құралдарын, оқыту формаларын оқу мақсатына байланысты таңдау керек екендігінің қорытындысы шығады. Енді сіздермен әріптестер, жалпы педагогикалық дизайнның көптеген модельдері бар. Соның ішіндегі бір қатар модельдерге тоқталып өтеміз. Соның ішіндегі Уваровтың моделі бойынша оқудың бастамасында, оқудың бағдарламасының ішінде және мектеп түлегі болғандағы деген сызба ретінде көрсетіліп тұр. Бастапқы шарттар: оқушы оқу алдында нені білуі керек? Яғни, сіздің осы тақырыбыңызға дейін ол оқушы нені білуі керек? Одан кейін оқыту бағдарламасында сипаттама: оқу барысында не оқытылады? Және оқудың соңында оқушы нені біледі және нені істей алады? Яғни, оқуға дейін, оқу барысында және оқудың соңында деп қарастыруға болады. Міне осындай үш сатыдан тұрады.
оның өзі бірнеше қадамдарға бөлінеді. Убаровтың моделі бойынша оқушының іс-әрекет мінезін сипаттайтын етістікті таңдау, шарттарды анықтау, мақсаттың шимай нұсқасын әзірлеу, критерийлерін анықтау, өңдеу, шарттар, критерийлер, мазмұн мен бағалау талаптарына сәйкестігін тексеру. Егер бәрі дұрыс болса, мақсат дұрыс анықталды деп анықтайды екен. Бұл Уваровтың бізге ұсынған педагогикалық дизайн моделі. Енді келесі ID деп аталынады, әріптестер. Мен ағылшынша оқымаған адамын, сондықтан ағылшынша оқысам, оларды қате произносить етуі мүмкін. Сондықтан оның қазақша атауларын айта беремін. Ал мына ID деп аталынып тұрған аббревиатура, бұл ағылшын тілінен алынған сөздердің басқа әріптері болып табылады. Бұл 5 қадамнан тұрады екен. Біріншісі, оқу мақсаттарын, ресурстарын талдау. Яғни оқушылардың қажеттіліктерін талдау, оқу мақсаттарын талдау, оқу жағдайларын талдау. Демек, біз жоспарлауға кіріспес бұрын ең бірінші оқу мақсаты оқушылардың қажеттіліктерін анықтап алуымыз керек. Екінші, оқу мақсаттарына жету стратегияларына әзірлеу, жобалау немесе дизайн. Демек, біз талдап алмайынша оқушылардың қажеттіліктері мен оқу мақсаттарын білмейінше жобалауға кірісе алмаймыз. Бұнда жоспарды дайындау, сценарийлерді дайындау. Яғни, жоспарлау барысында оқушылардың немесе мұғалімнің іс-әрекетін әзірлеуіңіз, жазуыңыз, жоспарлауыңыз. Келесі қадам, оқу материалдарын әзірлеу немесе түзету. Енді жасап алынған жоспарыңызды сіз мазмұнмен байланыстырасыз. Яғни, оқу мақсатының мазмұнына байланысты сценарийлерді арғарай мазмұнмен толықтырасыз, немесе мазмұнға айландырасыз. Келесі қадамы оқу процесіне енгізу дейді. Яғни, жүзеге асыру, оны сабақ ретінде, немесе курс ретінде өткізу. Соңғысы бағалау. Оқу нәтижелерінің сапасын бағалау, түзету және жетілдіру деңгейлерінен тұрады. Сонда қарап отырсаңыздар, әріптестер, бұл модель бойынша біз 5 негізгі 5 қадамды басшылыққа аламыз. Талдау, жобалау, әзірлеу, жүзеге асыру және бағалау. Семей. Семей, Түріксіп жалпы орта білім беру мектебі, дауыстарыңызды естіп жатырмыз. Рахмет. Енді келесі модельге тоқталып көрейік. Енді бұл модель бойынша әріптестер өздеріңіздің сабақты қалай жоспарлап жүргендеріңіз көз алдыларыңызға елестеді деп ойлаймын. Келесі моделімізде бұл ағылшын тілінен алынған сөздердің бастапқы әріптерінен тұратын аббревиатура болып табылады. Оқушыларға талдау жасау, осының алдындағы модельге байланысты ұқсас, стандарттар мен мақсаттарды белгілеу, стратегияларды, технологияларды, ақпарат құралдары мен материалдарды таңдау, технологияларды, медиа және материалдарды қолдану, оқушының қатысуын талап ету, яғни оқыту, белсенді оқу ортасын құра білу, бағалау және қайта қарау. Осының алдындағы қарастырған модельге өту ұқсас. Енді оны әр автор, әр жаңағы бұл модельді ұсынушы маман өз тұрғысынан беріп тұр. Бұл да жаңағы сіздің сабақты жоспарлауға қажетті белгілі бір қадамдардан өтуіңіз болып табылады. Енді алдыңғы үш модельге қарағанда сәл өзгеше дик және керри моделі, немесе жүйелік тәсілі деп аталынады. Бұл жерде 5 қадам емес, 10 қадамнан тұрады әріптестер. Молырақ ашылған кеңірек критерийлері бар модель болып табылады. Ол да оқытудың мақсаттарын анықтау дейді. Аудиторияның алатын білімі мен дағдысы. Яғни, нені беруім керек деген мақсатта сіз оқыту мақсаттарын анықтайсыз. Ол, әрине, егер сіздің жаратылыстану және биология пәніңіз болатын болса, оқу бағдарламасынан аласыз.
Ал егер өзіңіздің құрастырған факультатив, немесе тағы да қосымша авторлық бағдарламаларыңыз болатын болса, өзіңіздің алдыңызға қойған мақсатыңызды анықтауыңыз керек. Педагогикалық талдау жасау. Аудитория тапсырмаларды орындау үшін нені білуі керек? Яғни, сіздің берейін деп отырған жаңа материалыңыздағы тапсырмаларды орындау үшін сыныптағы оқушылар нені білуі керек? Нені істей алуы керек? Келесі, білім алушылар мен білім беру тұжырымдамасына талдау жасау. Яғни, контекст оқушыларымызды және оқыту контекстін анықтап алуымыз керек. Мақсатқа жету үшін алдыңғы алған біліммен дағдысының қайсысы пайдалы болады. Яғни, тағы да оқушылардың алдыңғы біліміне сүйенеміз. Біз алдыңғы білімді білмей тұрып, жаңағы белгілі бір сабақты жоспарлай алмаймыз. Бұл да біздің сіздермен қазір қарастырып отырған оқу бағдарларымыздың спиральдық қағидатына әкеледі. Осы сабақты жоспарлау үшін мен міндетті түрде оқу бағдарламасының алдындағы, яғни осы оқу мақсатының алдындағы оқу мақсатына қараймын. О жерде оқушылар қандай теориялық материалды меңгерді, нені білетіндігін бағамдаймын. Және келесі оқу мақсатына тағы да талдау жасаймын. Оның ойлау дағдысының деңгейін қарастырамын. Бүгінгі сабағымның ойлау дағдысының деңгейін қарап алуым керек. Өйткені мен ертеңгі беретін оқу мақсатымның ойлау дағдысының деңгейіне өтпеуім керек, және кешегі оқу мақсатының дағдысының деңгейінде қалып қалмауым керек. Нақты бүгінгі оқу мақсатындағы беріліп тұрған ойлау дағдысының деңгейінде жұмыс істеуім керек. Келесі, мақсатты көрсеткіштерді жоспарлау. Яғни, сіздің сабағыңызға теориясын енгізу, бағалау құралдарын құрастыру. Енді бұл жерде қалыптастырушы бағалау, БЖБ, ТЖБ-ны мен өзім қосып қойдым. Өйткені біздің критериалды бағалау жүйесі бойынша бағалау құралдары осы құралдары арқылы анықталынатыны белгілі. Келесі, оқыту стратегиясын құру, дайындық әрекеттер, материалдарды көрсету, ынтымақтастық формалары бағалау. Яғни, әдіс тәсілдерді таңдаймын, оқыту формаларын қараймын. Оқу мақсатымен сыныптың қажеттіліктерін не сәйкес таңдаймын деген сөз. Оқу материалдарын әзірлеу немесе таңдау, сабақты формалды бағалау, яғни өзіңіз алдын ала бағалайсыз, бір шолып өтесіз, рефлексия жасайсыз. Анықталған кемшіліктерді ескере отырып, жоспарды қайта қарайсыз. Қорытынды жобалау және қорытынды бағалау. Бұл жаңағы сіздің өзіңіздің шығарған қорытындыңыз. Бұны әртестер міне мынандай сызбалар арқылы 10 қадамдық сызбамен беріп отыр. Егер мұндай жүйелі тәсіл жүзеге асырылатындықтан, әрбір жеке кезеңге енген өзгерістер сөзсіз барлық басқа кезеңдерге де әсер етеді дейді. Демек, жаңағы біздің бағалау құралдарын өзгертетін болсақ, онда осы бағалау құралдарына сәйкес біздің кейінгі әрекеттеріміз және оның алдындағы жасаған әрекеттеріміз де өзгеруі мүмкін. Яғни, әрбір кезеңге қайғайсына болмасын өзгеріс енгізетін болсақ, біз онда жүйелі түрде басқа кезеңдерді де тағы да бір шолып қарастырып, сәйкестігін талдап шығуымыз керек. Келесі, Колб моделі деп аталынады, әріптестер, мүмкін естігенде шығарсыздар, Колбтың рефлексиялық қадамдары деп те айтып жатады кейде. Оқушыларға не болмаса өздеріңіз деңгейлік курстан өтсеңіздер, әріптестер, Колб моделіне салып, есеп жазуларыңызда мүмкін, өйткені тренерлер кейде қолданып жатады осыны. Колб моделі бойынша 4 қадам анықталынған, бірақ бұның да Колб моделінің өзінің де интернеттен қарасаңыздар бірнеше түрлі өзгеріс жаңағы толықтырылған түрлері бар. Сіздерге қарапайымын көрсетіп отырмын. Бұл практикаға бағытталған оқытудың тағы бір тиімді шешімі. Дэвид Колбтың пікірінше келесі схема бойынша құрылуы керек.
практикалық әрекеттер арқылы нақты тәжірибені жинақтау. Яғни өзіңіздің нақты тәжірибеңізге көз жүгіртесіз. Қолданып жүрген әдіс тәсілдеріңізге, оқыту бағдарламасына, оқу мақсатына. Жинақталған тәжірибені рефлексиялық талдау. Яғни өзіңіздің құрастырған сабақ жоспарыңызға талдау жасайсыз. Оны қайтадан теориямен толықтырасыз. Тәжірибені теориямен негіздеп өтесіз. Және алған білімдерін белсенді тексеру, жоспарлау және тәжірибеде қолдану, қайтадан нақты тәжірибеге келу. Әртестер, жалпы бұны педагогикалық дизайн модельдері деп іздеген кезде қолып моделі шықты. Бұны да сіз жоспарлауыңызға, дизайн ретінде қолдануыңызға болады, бірақ көбінеке жоғарыда айтып өткен сияқты осы Kolb моделін рефлексия жасауға көбірек қолдануға болады. Өзіңіздің жасап жатқан оқыту процесіңізге рефлексия жасау. Не болмаса жаңағы тәжірибедегі рефлексия деген курс болды, я, әріптестер. Не болмаса іс-әрекеттегі зерттеу процесін жүргізіп жатсаңыз өзіңіздің тәжірибеңізде, онда сол іс-әрекеттегі зерттеу процесіңізде рефлексия жасауға келетін модельдің бірі осы Kolb моделі болып табылады. Енді әріптестер, келесі модель бұл кері дизайн. Жаңартылған оқу бағдарламасынан өткен әрбір мұғалім кері дизайнмен таныс. Өйткені жаңартылған оқу бағдарламасының негізі осы кері дизайн теориясына, теорияларының бірі осы кері дизайн болып табылады. Кері дизайн білім беру процесін жобалауға бақытталған дизайн. Онда біз күтілетін нәтижені бірінші анықтап аламыз. Жоғарыда сіздермен айтып өткендей, мақсатымыз біздің күтілетін нәтижені сипаттайды дегеніміз. Демек, мақсатты қойып отырған кезде, сабақ мақсаты бағалау критерийлерін анықтаған кезде, біз күтілетін нәтижені көре алуымыз керек. Күтілетін нәтижені көріп алғаннан кейін, бағалау құралдарын құрастырамыз, иә? Ол жаңаға бағалау критерийлері. Бағалау критерийлеріне сәйкес, яғни күтілетін нәтижеге бағалау критерийлеріне сәйкес біз оқыту және оқу процесін ұйымдастырамыз. Сонда бірінші қадам мақсаттар мен күтілетін нәтижелерді анықтау, яғни келесі сұрақтарға жауап беру, оқушылар нені білу, нені түсіну, нені істей алу керек. Бұл күтілетін нәтиже. Яғни сіздің осы сабағыңыз аяқталғаннан кейін оқушылар нені істей алады, нені біледі және нені түсінетіндігін анықтай білуіңіз бірінші қадам. Екінші қадам тиісті дәлелдемелерді анықтау. Яғни келесі сұрақтарға жауап беру, оқушылардың қалаған нәтижелерге қол жеткізуінің және олардың стандарттарға сәйкес келетіндігінің дәлелі ретінде не болады. Оның жаңағы сіздің беріп отырған оқу мақсатыңыздағы теориялық материалдарыңыз, тәжірибелік жұмыстарыңыз, тапсырмаларыңыз қайсысын істей алады? Яғни дәлелдеме, қалай істей алады оны? Нені білет, нені түсінет, тіндігінің дәлелдемесі не болады? Мысал үшін жаңағы тұқым қуалаушылық тақырыбына келетін болсақ, Менделдің бірінші, екінші, үшінші заңдарын өткен кезде, сіздің бірінші заңды өткеннен кейінгі сабағыңызда оқушы нені білуі керек? Нені істей алу керек? Яғни, бірінші заңды дәлелдей алу керек қой ол. Оның анықтамасын білу керек, формулаларын білу керек, ол формулаға салып есеп шығара алу керек, сол арқылы бірінші ұрпақтың бір тұтастығын дәлелдей алу керек. Міне, осы, енді одан кейінгі қадам оқуды жоспарлау және оқушылардың нәтижелерге жету процесі. Осы тиісті дәлелдемелерді ала алатындай біз оқу жоспарын құрастырамыз. Бұл кері дизайн үш қадамнан тұратын, оны барлықтарыңыз естіп жүрсіздер. Әдетте, әріптестер, біз дәстүрлі түрде сабақты жоспарлаған кезде былай істейтінбіз. Бірінші, тақырыпты анықтаймыз, күнтізбелік тақырыптық жоспарға қарап. Одан кейін
оған мақсат қоямыз, оған жаңағы әдіс-тәсілдер таңдаймыз да, теориямен байланыстыратынбыз әдіс-тәсілдерімізді. Одан кейін барып, біз күтілетін нәтижені көретінбіз. Қазіргі таңда жалпы жаңартылған оқу бағдарламасының негізгі идеясы кері дизайн арқылы сабақты жоспарлап жобалай білу. Енді осы сабақты жоспарлауда әртестер өздеріңіз білетіндей орта мерзімдік жоспарлау деген бар. Орта мерзімдік жоспарлау ұзақ мерзімдік жоспарымызды, яғни оқу мақсаттар жүйесін, сыныптарға бөлініп берілген оқу мақсаттар жүйесінде қолданатын әдіс, тәсілдер, теориялық материал, бағалау құралдары жоспарлауымыз орта мерзімдік жоспар болып табылады. Көпшілік жағдайда мұғалімдер орта мерзімдік жоспарды СМК сайтына немесе тағы да басқа сайттардан алады, өзінің папкасына, портфолиосына қоса салады. Оны өзінің оқушыларымен байланыстырмай жатады кейде. Әйтеуір болу керек, есеп тексерген кезде біреу жаңағы бұл орында тұру керек деп. Дегенмен де осы орта мерзімдік жоспардың рөлі зор екендігін аңғаруымыз керек. Өйткені сіз бағалау құралдарын, бағалау әдіс-тәсілдерін жүйелі түрде, тиімді түрде қолданғаныңыз келсе, орта мерзімдік жоспарды жоспарлай алуыңыз керек. Беріліп отырған бөлім бойынша қандай әдіс-тәсілдерді қолданасыз, қандай жаңағы тапсырмалар бересіз, қандай бағалау құралдары қолданылады, не себептен. Әйтпесе, жеті модуль идеясын сіз жүйелі түрде өз сабағыңызда қолданғаныңыз келсе, міндетті түрде орта мерзімдік жоспарды өзіңіз жоспарлауыңыз керек. Тігінен және көлденең жоспарлауға негізделген оқудың ширшықтығына, оқу нәтижелерін талдау мен болжамына, оқыту мен оқудың ішкі және сыртқы факторларына негізделген. Яғни сіз орта мерзімдік жоспарды құрастырған кезде бүкіл сыныбыңыз көз алдыңызға елестеу керек, және бір жылда оқытатын, жаңағы не болмаса 1.90-да оқыту әдіс тәсілдеріңіз бен бағалау құралдарыңыз көз алдыңыздан өтіп, жүйесін көре алуыңыз керек. Ал былай ойлап көрейік, әртестер. Орта мерзімдік жоспар жоқ, бізде ұзақ мерзімдік жоспар және қысқа мерзімдік сабақ жоспары бар дейік. Сонда біз әдісімізді, тәсілімізді, белгілі бір құралдарымызды, құрылғыларымызды қалай жүйелі қолданатынымыздың жоғалтып аламыз. Ал орта мерзімдік жоспарды қолдансаңыз, онда жаңағы ұзақ мерзімді жоспардағы берілген оқу мақсаттарына қымыжыда қалай тиімді қолданатындығыңызды орта мерзімде көріп аласыз. Бұл жалпы орта мерзімдік жоспар бойынша, енді тиімді жоспарлаудың критерийлері, ол жоғарыда айтылды әртестер, педагогикалық дизайнның әдіс тәсілдерін, модельдерін қарастырған кезде бұның барлығы айтылып өтті, оған сөзді көбейтіп тоқталмай-ақ қояйын. Енді қысқа мерзімдік сабақ жоспарына келдік. Яғни біздің бағанадан бергі сіздермен айтып жатқанымыз педагогикалық дизайнды өз сабақтарымызда қолдана білуіміз, яғни сабақты жоспарлауда қолдана білуіміз, бұл сіздердің қазіргі таңда 130-шы бұйрық арқылы бекітіліп берілген шаблонға салып жоспарлай алуымыз. Яғни жоспарлау барысында педагогикалық дизайнды қолдана білуіміз керек. Тағы да 130-шы бұйрықты естеріңізге салып өтейік. Ол бойынша сіздер өздеріңіз сабақты жоспарлап жүрсіздер. Бөлім, сабақтың тақырыбы, оқу бағдарламасына сәйкес оқу мақсаты, сабақтың мақсаттары, ойлау дағдыларының деңгейі, бағалау критерийлері, тілдік мақсаттар, алдыңғы оқу. Қарасаңыздар, жоғарыдағы аталынған модельдерде осылардың барлығы қайта-қайта айтылып жатыр. Демек, сабақты жоспарлауға кіріспес бұрын біз не себептен осы шапочкасын құрастырамыз? Өйткені біз жаңағы білуіміз керек. Бірінші, оқушыларымыздың қандай оқу мақсатын анықтап алуымыз керек. Оқушыларымыздың қандай қажеттіліктері бар екендігін саралап, барлығы көпшілігі кейбіреуі деген сабақ мақсатын шығаруымыз керек. Ойлау дағдысының деңгейіне сәйкес болу керек оқу мақсатындағы. Бағалау критерийлерін анықтауымыз керек. Бағалау критерийлері
сіздердің оқушыларыңыздың бүгінгі сіздің сабағыңыздан кейінгі нені білетіндігін, нені істей алатындығын көрсететін өлшім шарт болып табылады. Сіздің пәніңіздегі бүгінгі оқу мақсатына сәйкес тілдік мақсаттар, яғни академиялық тілді оқушылар қалай меңгеру керек, қандай терминдерді, ұғымдарды түсініп, сабақ айту немесе тапсырманы орындау барысында қолдана алу қажеттігі, сонымен қатар алдыңғы оқуы, яғни горизонтальды немесе вертикальды оқу мақсаттарын талдауымыз. Одан кейін барып сабақтың кезеңдері, педагогтың әрекеті, оқушының әрекеті, бағалау құралдары мен ресурстарды қолданып, жоспарлап шығасыздар. Әртестер, менің бүгінгі сіздерге айтайын дегенім осы, бұл жалпы педагогикалық дизайн, сіздердің сабақтарыңызды, немесе белгілі бір курстарыңызды жоспарлауға көмектесетін құрал болып табылады. Оның ғылым саласы екендігін, оқыту пәні екендігін айтып өттік, белгілі бір процесс екендігін айтып өттік. Менің сіздерге бүгінгі айтайын дегенім осымен аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын.